құмар ойындарға тәуелді адамдар медициналық оңалтудан өтеді оның тәртібі белгіленген Мемлекет кеңесші ерлан қарин бүгін президент қол қойған ойын бизнесіне қатысты жаңа заңға қатысты пікір білдірді бұл ұлттық құрылтайда көтерілген бастамаларда жүзеге асыру аясында қабылданған 5-ші заң құжатта құмар ойындарды ойнауға рұқсат берілген адамдардың санын азайту бойынша жүйелі іс шаралар кешені қаралған сондай ақ мемлекеттік қызметшілердің құмар ойындарға қатысуына тыйым салынған дейді ерлан қарин осы құжатта көзделген негізгі жаңалықтың бірі борышкерлердің бірыңғай тізіміндегі азаматтарға қатысты шектеу шараларының еңгізілуі. бұл үш миллионнан астам адам букмекер конторалар мен тотализаторлардың барлық жердегі сыртқы жарнамасына тыйым салынады бұдан былай байланыс операторлары ұялы телефонға жарнамасы бар мәтіндік хабарламаны да алмайды сонымен қатар лицензиясы жоқ шетелдің букмекері букмекерлік конторалардың тотализаторлардың интернет ресурстарына және онлайн казиноларға толық тыйым салынады лудоманияға шалдыққан азаматтарды сауықтыруға қатысты бірқатар шара да қарастырылған құмар ойындарға тәуелді адамдарды медициналық оңалтудың тәртібі белгіленді мұндай адамдарды құпиялылықты сақтай отырып ақыл кеңес беру арқылы бақылауға алу тәсілі енгізілді деп жазды мемлекеттік кеңесші өзінің телеграм парақшасында